Болашақта солнечный ықшам ауданда 2094 жер үй тұрғызылады. 72-нің құрылысын биыл бастау жоспарлануда. Баспананы тұрғындар өз қаражаты есебінен тұрғызады, немесе банк арқылы төмен пайызбен сатып алады. Бұл туралы шахар башысы Марат Тасмағанбетовтың төрағалығымен өткен жиналыста айтылды. Биыл солнечный ықшам ауданында 72-дің құрылысы басталады. 10 сотық жерлерге жалпы аумағы 80-180 шаршы метрге дейінгі тұрғын үйлер салынады. Шаршы метрі 100 мың теңгеден аспайды. Сонда бір үй 8-18 миллион теңгенің аралығында болмақ. Үлескерлер баспананың бекітілген 6 түрлі эскизін сәулет бөліміне барып таңдай алады. Үйлер бір немесе 2 қабатты болуы мүмкін. В рамках программы «Нұрлы жер». «Нұрлы жер» бағдарламасы аясында сіздерге үйді құрылыс компаниялары бірыңғай архитектуралық үлгіде салып береді. Олар баспана тұрғызуда 90% отандық материалды қолданады. Оны қолданысқа тапсырар кезде жіті тексереміз. Құрылысшылар тұрғын үйге 3 жыл кепілдік береді. Сіздер тек дайын үйге кіріп тұра бересіздер. Кейін қора қопысын өздеріңіз салып аласыздар. Солнечный кентіндегі үйлердің ішіне су, электр желілері тартылады. Кейін баспаналар орталықтандырылған жылумен қамтылуы мүмкін. Нұрлы жер микрорайоне. Нұрлы жер бағдарламасы аясында солнечный кентіне инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымды салу үшін ел қазынасынан 1 миллиард 200 миллион теңге бөлінді. Бұл қаражат есебінен жаңа салынатын үйлердің ішіне су, электр желілері тартылып, автомобиль жолдары төселеді. Баспаналардың жаны қоршалады. Әр үйдің жанында 90 текше метрге шақталған септик болады. Жиналыс барысында шахар басшысы, құрылысшылар және банк қызметкерлері үлескерлерді толғандырған сұрақтарға жауап берді. Ольга Прасолованың күйеуі құрылысшы екен. Олар баспананы өздері тұрғызғысы келеді. Можете использовать свой материал, можете строить сами, но строительство всех домов, которые реализуются в рамках индивидуального жилищного строительства, должны иметь единый архитектурный облик. Жер үйді Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы сатып алуға болады. Бірақ бұл жерде клиенттің төлем қабілеті тексеріледі. Оның өз атында бір несиесі болса да, жер үй салуға қарыз берілуі мүмкін. Вкладчики банка и те, кто сегодня пока не являются вкладчиками банка, все могут кредитоваться через Жилстройсбербанк. Банктен шотты комиссиясыз ашуға болады. Жер үйді сатып алу үшін заемшының шотында қажетті соманың 30% болуы тиіс. Мысалы, сіз 10 миллион теңгенің жер үйін алғыңыз келсе, онда шотыңызды 3 миллион теңге жатуы керек. Қалған соманы банктен арзан несие түрінде қарызға аласыз. Егер алғашқы 30% жарнаңыз болмаса, банк сізге жылдық 5% мөлшерлемесіз несие береді. Жалақыңыз аз болса, жақын адамдарыңыздан кепілгерлерді тартуға болады. Болашақта солнечный шағын ауданда барлығы 2094 жер учаскесіне жеке тұрғын салу жоспарлануда. Қазіргі таңда 500 азаматтың өтініші қабылданған. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.